Малға жем шөп дайындау тұрғындарды картоппен қамту және дәнді дақылы өсіру. Қарғалы ауданы Желтау ауылдық округінің шаруалары осы бағытты жүйелі түрде дамытып келеді. Фермерлер үнемі жаңашылдыққа ұмтылып, өнім көлемінде арттырды. Ендігі жоспары көгөніс қоймасын салып, мал шаруашылығын дамыту. Әсіресе етті бағыттағы ірі қара басын арттыруды көздеп отыр. Кәмші Қалдаяқов ауылындағы бұл шаруашылық 2016 жылы ашылды. Негізгі бағыты егін және көгөніс шаруашылығы. Фермердің картоп өсіріп, осы саланы дамытып отырғанына бірнеше жыл болған. Өнім көлемін артыру үшін тамшылап суару әдісін іске қосты. Сонымен бірге картоп жинайтын арнайы комбайнда сатып алды. Бұл тұқымнан өнім алуға дейінгі жүйенің түгел жаңарғанын көрсетеді. Биыл енді 55 гектар картоп отырғыздық. Жартысы мелиция сорт, жартысы 50 деген. Енді мейдесі кішкене әлі қарғанда ертерек дайын болады, ертерек пісет. Сосын енді бұлардың бәрі суармалы, жағы фрегаттың асына оралысқан. Фрегатымыз біздің 451 метр ұзындығы 64 гектарға. Оның үйбесі қазір не? Картопты егіп қойдық. Енді тағы не айтайым, картопты енді біздер күзді жинаған кезде, көбіне жаңа мына көтерме базардан келіп солар алып кетеді. Ақтауға кетеді, Қызылордаға кетеді. Аграрлар мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп отыр. Атап айтсақ, Қазагро қаржы арқылы техниканы лизингке алған. Қазіргі кезде шаруашылықта егін егуге арналған 150 гектар жер бар. Бұл жерге дәнді дақыл себіліп өсірілді. Астық жергілікті жерде сатылады. Бір бөлігі келесі жылға тұқым ретінде жиналады. Алдағы уақытта осы шаруашылықты дамыту көзделген. Ауылда біздің бір 9 гектар жеріміз бар. Сол жерге жаңағы қора салып, ірі қара ет ірі қараны өсіру ойымызда келешекте. Сонан кейін сосын осы қазір біздерде картоп сақтайтын қойма жоқ. Ол да осы жоспарда бар. Қойма салып бір 1,5 тоннаға жаңадан қойма салып жоспарлап отыр. Енді сосын тағы бір фрегат қоямыз. Ол да сол 64 гектарға. Оның да бір бөлек ақшасын алдына төлеп қойдық. Енді бұйырса аламыз, сосын осында қондырамыз. Шаруалар қазір мал шаруашылығын дамытуға кіріскен. Биыл шығым жақсы. Бұл қысқа қажетті мал азығын уақытылы жинап алуға мүмкіндік береді. Қазір алқапта 3 трактор бар. 3 механизатор шаруаны өз міндетіне алған. Шаруаның иелігінде 726 гектар жер болса, оның 500 гектарға жуығы шабындық. Шөп сосын былтырға қарағанда өте айтқанда жақсы, бұл өте жақсы. Былтыр жерлерді мысалы мына алқаптарды шаба алмадық, шөп болған жоқ. Биыл міне өзіңіз көріп тұрсыз қандай шөп тұрғанын. Биыл жақсы. Шөп жоқ жаман деп айтуға болмайды. Бұйырса осымен шауып алсақ бәрін бірталай шөп жинап аламыз. Шөпті енді осы ауылдың халқына сатамыз. Көбіне жаңағы біздер де қазір осы тұрғанның өзінде жаңағы бірталай жаңағы нелер сұраныс түсіп жатыр енді. Алдын ала айтып қояды. Сол кісілерге дайындап, жайлап шетінен тасып береміз. Тасып, үйіп береміз. Қарғалы ауданында 28 мың гектардан астам шабындық жер бар. Еске салсақ, 15 маусым күні облыста 2 айлық дайындық басталды. Жауын шашының мол түсуі 1,5 жылға жететін мал азығын дайындауға мүмкіндік беріп отыр. Қарғалылық шаруалар осыны сәтті пайдаланбақ. Жоспар бойынша биыл 116 мың тонна жем шөп жиналады. Қазіргі кезде оның 85%-нан астамы орылды. Барлық ауылдық округте жұмыс қызу. Далалықтағы 72 бригадада 239 арнайы техника бар. Оның ішінде 79 трактор, 49 тіркеме, 64 шөп шапқа мен 49 буып түйу техникасы. Назерке өтеген Николай Сырбов, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.